Жанна Сингбе Қазақстан шоуының бас серіктесі Форте Банк. Олар сегіз. Олардың әрқайсысы өз даусының мықты екеніне сенімді, және оны дәлелдеуге дайын. I'm a Singer жобасы осымен 6 раунд өткізді. Өткен аптада Қытайдан келген әнші, жайдар ашық жарқын жігіт То Юн Фу шоудан кетті. Көрерменнің дауыс беру нәтижесі бойынша Азиза Низамова жобадан шығу керек болатын. Алайда То Юн Фу бір сөзбен айтқанда Азизаны құтқарып қалды. Себебі өзі денсаулық жағдайына байланысты Бейжіңге ота жасатуға кетуге мәжбүр еді. Көрермен өз даусын осымен 2 раунд қатарынан Майкл Джексонның әндерін ерекше орындайтын Қайрат Түнтековке берді. Бірнеше секундтан кейін 7-ші раунд басталады. Музыкалық бәйгенің қатысушылары Қайратқа төтеп бере ала ма екен? Көрейік. Бізді көріп отырған барша көрерменге кеш жарық дейміз. Бұл бүкіл әлем көз тіккен I'm a Singer Қазақстан мега жобасы. Сегодня будет невероятное шоу, поверьте мне. Наши участники умеют удивлять. Бүгін 31-ші арнада дәл осы сахнада 6 елден келген қатысушылар сіздер көз алмай қарайтын шоу жасайды. Біздің қатысушыларымыз музыка салтанатын жасау үшін әсем қаламыз Алматыда бас қосты. Дәл бүгін біздің жобаға тостынан 2 қатысушы кіреді. Олардың кім екенін жоба барысында сіздер көретін боласыздар. Ал қатысушыларымызды Алматы қаласы ыстық ықыласпен қарсы алды. Оларға бұл шабыт беретіні сөзсіз. Жоба Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен жасалды. Егер сіздер таңғалуға, тамсануға дайын болсаңыздар, I'm a Singer жобасын біз бастаймыз. Біздің бас серіктес Форте Банк. Бес, төрт, үш, екі, бір. I'm a Singer, Қазақстан. Баян Есентаева. Ой, давайте вот этот момент, мне очень интересно. Добрый вечер, друзья, зрители. Я сейчас очень волнуюсь, потому что я снова поверила. Поверила в новую, яркую, пока для меня, звезду. Она необыкновенно талантлива. Спасибо. Жарқынай ханайым. Мен Жарқынай ханайым. Шайын продакшн продюсерлік орталығының солистімін. Настана мюзикл театрының актрисасымын. Сәлем, достар. Бұл менің сүйікті театрым Астана мюзикл. Қазір біздің дайындық кезеңіне көздеріңіз куә боласыздар. Келіңіздер, көріңіздер. Былтыр бір жыл бұрын Астана мюзикл театр ашылған кезде алғашқылардың бірі болып театрға Жарқынай қабылданды. Ең шоқтығы биік бейнесі ол Ромео Джульетта мюзиклындағы Джульетта бейнесі. Джульеттаның нәзіктігін, Джульеттаның бойындағы өршілдік, өзінің махаббатына деген тартыс, күрес, Ромеоға деген адал махаббаты, соның барлығын әнмен өрнектеп актриса тұрғысында өте жақсы сомдай білді. Шынымен де ғашықпын ба? Мен сонда Монтекиге асықтым ба?
Актриса болу өзімнің талантымды паш етіп, өзімді өзіме дәлелдеу оңай болған жоқ. Мәңгі кеткім келмес сенің қасыңнан. Махаббаттың осы болар айғағы. Бұдан артық дәлел керек қайдағы. Мен Өзбекстан Республикасы Бостандық ауылында дүниеге келдім. Әке-шешем Қазақстанда оқуыма қарсы болды. Себебі ол кезде енді мен 9 класс қана бітірген едім. Сосын мен қашып кетуге бел будым. Жұмыстан келсем, үлкен қағазға жазып кеткен ғой. Мама, мен кетіп жатырмын. Кешіріңіз, мен Қазақстанда оқитын болдым. Жаңа қатты оқып, кәдімгідей табиғатым көтеріліп, уайымдадым. Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына түсуге деген құштарлық пайда болды менде. Мюзикл әртісі мамандығына түстім оқуға. Нотр-Дам-де-Пари деген мюзикл бар, керемет мюзикл. Соның ішінде Эсмеральда деген сыған қыздың образы маған қатты ұнады. Сол образы қатты ойнағым келді. Бірақ мастерім сол рөлді маған жаңағы берген жоқ. Стресс болды, жаңағы мен қолымнан не әнші болу келмейді, не актриса болу келмейді деп қатты түңіліп кеткен кезім болды. Маған қиын болды ол кезде. Өз-өзіменен қобылып, не істейтінді білмей жүрген кезде. Баян Мақсатқызы жаңа кастинг жариялап жатыр. Бардым кастингке. Когда Жарканая вошла в комнату, естественно, это была она, я не знаю, 356-й, может быть, или 514-й по счету, подумала, ну вот очередная девочка пришла. И тут она запела. Сначала я не поднимала глаз, подумала, что не может быть. Мне это показалось. Потом я все-таки подняла глаза и слышу, что поет вот эта маленькая, хрупкая девочка, необъяснимо красивым, музыкальным тембром. Она не талантлива, она более чем талантлива. Меня восхитил не только ее голос. Во-первых, она очень талантлива как актриса, как артистка. Она очень эмоциональна, она мыслящая девочка. Каждое пропетое ею слово, оно было осмыслено. Да, это говорит о ее интеллекте. Мы заключили с ней контракт через какое-то время, сняли даже первое видео. И, конечно, если бы не трагедия, которая произошла в моей жизни, сейчас, наверное, мы уже сделали достаточно для того, чтобы в проекте «I am Singer» никто не спрашивал, а кто это такая. Өз ортамда әрқашан бірінші болуым келеді. I'm Singer бұл ең мықты әншілердің ортасы деп ойлаймын. Естественно, я сразу сказала, что Жарканай должна попробовать свои силы в этом проекте. И Жарканай абсолютно конкурсная певица, абсолютно. Не у всех есть такие вокальные данные, как у Жарканай. Мықтылардың арасынан топ жарып шықсам деген үмітім бар.
Как она настраивается, смотри. Дух такой. Молодец, Жарқынай. Жарқынай, құрмет, қошеметтеріңіз. Өте керемет. Шынмен баянның айтқан сөзінде шындық бар. Репертуар невероятно сложный, конечно. Невероятно сложный для вокалистки. Она настоящая молодец. И для меня она настоящая звезда. Сіздің өзіңіз қандай, сіз импресарияңыз. Одан да керемет. Шындығында да орындаушылықта сөз жоқ. Менен көрі эксперттер жақсы білет. Арай, сізден бастайық шайды. Жоғары ноталары, ана, табыр осы жәйтен бе, точно жетіп тұрды. Мы растем. Сол жоғары ноталарын күтет көп тыңдап жүрген адамдар. Жүрекке керекті, ана бір күшті негізі бер алды. Рахмет. Рахмет. Я просто хочу добавить, добро пожаловать в наш конкурс. Новичкам у нас везет. Хочется на этом проекте слушать себя еще и еще. Сәттілік тілеймін саған, Жарқынай. Рахмет сізге. Ендеше, Жарқынай, қош келдің дейміз. Сенің тамаша әніңе біздің көрермендеріміз дәл солай дауыс береді деген ойдамын. Рахмет саған. Я скажу, она... Девчонки, особенно конкуренции, думаешь, ой, я тебя умоляю, у тебя тут конкурентов тоже, знаешь, немало. Не, я именно про девчонок говорю. Ну, а девчон... я тебе про мальчиков говорю. Привет.
Міне, көрдіңіздер ғой, шоудың басы жаман емес. Солай ғой. Ары қарай бұдан да керемет болатыны көзіміз жетіп тұр. Қымбатты телекөрермендер, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Сіздер де дауыс беріп, үздік әншіні таңдай аласыздар. Ол үшін не істеу керек? Ол оп-оңай. 2975 нөміріне өздеріңізге ұнаған әншінің реттік нөмірін жіберсеңіздер болғаны. Ағай, сәлеметсіз ба? Жақсы, сәлем. Қалайсың? Сәлем. Қалыңыз қалай? Менің бәрі жақсы, сен выступление қалай өтті? Жақсы, кішкене болды бір-екі жерлерім, нормально вообще. Бір-екі жерлерінде және де ол. Айа. Өтіп кетеді, ол көрермен қалай қабылдады? Жақсы, жылы қабылдады, иә. Жылы қабылдаған сияқты. Қазір сол әнді айтып шықтым, енді күтіп жатырмын жауабын. Иә. Ұнайтына мен сенем. Давай, сен молодец. Рахмет, ағай. Все будет нормально, болеем. Рахмет. Бәрі жақсы болады. Енді көреміз, қалай болады. Иә, иә. Сіздің қолдауыңыз мен үшін маңызды, білесіз ғой. Жарайды, сәттілік саған. Рахмет, ағай. Үлкен рахмет. Билайн интернеттің сапасын арттырады. Ерден Жақсыбеков. Жігітің керемет, әдемі ғой тұра. Сөз жоқ. Сезім сиқырлы ғаламат.
Жарайсың, Ерден. Ерден! Ерден! Ерден, рахмет саған. Шынымен де сиқырлы, тамаша, керемет ән болды. Мен қазір бірден Алуаға микрофон берем. Неге? Өйткені махаббат Алуаның ең жақсы көретін әні Сюзанадан кейін. Ой, как ты был хорош сейчас. Во всех смыслах. И спел, угадал, и подал. Даже в конце пародия так прочиталось хорошо. Вот в том смысле то, что ты показал. Девочку-солистку из группы «Формат». Сезім сиқарлы ғалыма, от жүректегі шапағат. С каждым разом Ерден меняет образ свой. И он очень харизматичный, у него есть своя такая харизма. Ну, все танцевали, кроме Алишера. Алишер, вот почему? Я вначале пытался танцевать и даже зарядить Ердена вот какой-то своей немного энергетикой. Ну, до конца как-то он так и в основном-то и простоял. Значит, Ерден виноват, да? В принципе, не позволяет характер песни. Красивый антураж. Мне не хватило энергетики сегодня твоей. Именно в хореографии. Я думаю, что достаточно времени за неделю разучить какие-то вот такие движения, которые повторяли бы за тобой зрители. Ну, да, хотя бы так. Барынша дайындалып, қолдан келгенше әрдайым дайындалып жүр. Сонымен, Ерден, саған рахмет. Бүгінгі қойылымыңа, жалпы жасаған шоуыңа көрерменнің ықыласы керемет. Керемет, рахмет. Басты көрермен ықыласы бар, рас па? Әрине. Динара, сен бүгін өте ерекше сұлу болып, құлпырып кетіпсің. Шопингті жақсы көресің ба? Шопингті жақсы көресің ба? Кім жақсы көрмейді, әсіресе қыздар. Айтпа, оның рас. Бірақ қазір шопинг деген өте қымбат нәрсе болып кетті ғой, рас па? Рас, рас. Мен саған бір кеңес айтайын. Осы жақында ғана Форте банктан мен кредит карта аштым. 55 күн бойы ешқандай көтермесіз, ешқандай пайызсыз ол ақшамен қолдана бересің. Ол картаны ашу және қызмет көрсету барлығы тегін. Бұл деген керемет қой. Сондықтан да кеңес берем саған. Ол жүректегі жапағат мәңгі әлемді қорғайды. Махаббат тек бір махаббат. Ал енді үлкен рахмет, сіздерді Green Room-ға шақырам. Сезім сиқырлы ғалама, өмірді кеге шалмаға, мәңгі әлемді қорғайдым, махаббат деймін, махаббат. Молодец, молодец. Ең қызығы, сюрприз көрсетейін ба? Мынаны ұмытып кетті. Қымбатты достар, бұл 31-ші арна I'm a Singer мега жобасы. Бізбен бірге уақыт өткізу деген ол. Алты елден келген талант әншілердің талабына, талантына тамсанып, әсем әндерді тыңдап құлақтың құрышын қандыру деген сөз. Біз сіздерді минут сайын таңғалдыруға дайынбыз. Естеріңізде болса, біздің жобаға бүгін екі әнші кірген болатын. Олардың бірі Баян Мақсат қызының жетекшілігіндегі әнші болатын. Ал келесі кім? Бізбен бірге болыңыздар. Азиза Низамова. Здравствуйте! Дианочка. К седьмому этапу мне помогала готовиться Диана Шарапова, мой импресарио на этом конкурсе, за что я очень благодарна. Она показала свою студию. О, круто! Да, в той комнате мы поем, а здесь сидит звукорежиссер и записывает нас. Она очень опытная певица. Очень хорошо, когда ты тянешь просто ногу и слушаешь свой звук, и в конце заодно выходишь на вибрато. Угу.
Она мне рассказала пару секретиков, таких как, например, перед выходом на сцену надо себе говорить: это моя сцена, я здесь король, и вы все пришли ко мне на концерт. И теперь я так и выхожу. Ну, буду выходить. Мы выбрали немного необычную песню для меня. Забытое старое пришлось все вытаскивать с пыльных мешков и переживать это все заново. Я, когда пою эту песню, именно вспоминаю, наверное, какие-то свои былые чувства, былые отношения. Отношения длились 3 года. Я из тех людей, которые любят, жертвуя собой, полностью отдаются чувствам. Когда ты целиком и полностью начинаешь доверять человеку, когда ты не ожидаешь просто предательства, когда ты взяла себя и отдала кому-то в руки. А когда этот человек просто берет и роняет твое сердце, хочешь не хочешь, будешь испытывать боль. Очень жгучую, сильную, до такой степени, что чувствовалась физическая боль. Каждый человек чувствовал утрату любимых, боль потерь, и думаю, что каждый человек поймет эту песню так, как нужно. Ғазизаның бірнеше аптадағы дайындығы босқа кетуі мүмкін. Я просто немножко устала, и практически на многих этапах я выгляжу так, как я не хочу выглядеть. И, естественно, от этого посыл в песне идет совсем другой, и на сцене совсем другая. Так. Өзбекстаннан келген әншіғыз сахнаға шыға ма? Я болмаса сахнаға шығар алдында, жинақталып, дұрыс өнер көрсет алама? Мұны бірнеше секундтан кейін білеміз. Музыка – это моя жизнь. Алты елден келген 18 үздік әнші, Қазақстанның мәдени астанасы Алматыда бас қосты. Алматы – очень современный город. Алматы – талантты адамдардың қаласы. Алматы – арман қала. Алматы вдохновляет на победу! Олар күресуге. Только вперед и никогда не сдаваться. Қалыптасқан қағиданы бұзуға. Я не сдамся без бою. Таң қалдыруға дайын. Мұның бәрі жеңіс тұғырына шығу үшін. Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен. Дотянись рукой твоя, нельзя, нельзя. Не смотри мне так в глаза, нельзя, нельзя. Вспоминать, как рука в руке мешала, нельзя. Мне теперь мира мало, хоть мир. Thank you.
хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Обманув саму себя, попала в плен. Мне всю ночь играл рояль. Шопен, Шопен, поцелуй на моих губах горит огнем, и вся музыка сейчас ему. Хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Я болею тобой, я дышу тобой, жаль, но я тебя люблю. Рахмат, спасибо большое. Это был спектакль целый. Азизка, честно, я за кулисами сидел и готовил текст. И все забыл, честно, на узбекском. Это ты виноват. Такое выступление было, честно. Спасибо. Наверное, передай микрофон нашим экспертам. Пока Алуа жила болсы. Ара, если не басаешь? Менің түсінгенім, бұл әннің негізгі мағанасы, мен сен үшін ауырып қалдым, бірақ та сонда да мен сені сүйемін. Тура. Жарайсың, арай. Бара-бара орысша үйреніп кететін түрім бар, е? Негізі жақсы орындады. Жалпы бізге осы махаббаттың оқиғасын өте жақсы айтып берді. Әсіресе ең соңында ана кетіп қалғаны өте жақсы болды. Жақсы. Сен ойладың ғой, Қытайға кетті деп.
Жоқ, қайтып келді көрдің. Тойыңызды келді ма? Иә, тойыңыздың артынан. Менің қасымда белгілі әнші Лидо отыр. Лидо келгеннен кейін Лидоның ойын білмеу бұл күнә деп ойлаймын. Сондықтан да, иә, Лидо, қалайсың, жағдайың жақсы ма? Бәрі жақсы, иә. Саған Азизаның орындауы қалай ұнады ма? Азиза, потрясающее выступление, очень красивый номер. Мне понравилось, как вы действительно прожили эту вещь на сцене. Я бы так не смогла. Это действительно дорогого стоит погрузиться в свои переживания, погрузиться в эту историю и донести, я думаю, что каждый сидящий в зале по-настоящему прочувствовал это чувство, любовь, по-настоящему спасибо. Прочувствовал эту вещь. Спасибо большое, вы потрясающие. Для меня честь слышать спасибо, это от вас. Спасибо, Лиду. Почаще приходи к нам, хорошо? Меня очень радует то, что сейчас Лида поддерживает Азизу, потому что в прошлый раз Азизе было нелегко. Рахмет, Азиза. Я? Баснам. Жарко. Да, ты получила конкурент, я расстроилась. Жарко насильно. Поздравляю! Я болею тобой, я дышу тобой, жаль. Я вас люблю! Классно! Это был настоящий спектакль. У меня бы мурашки по коже бежали. И пиджак, он ожил. Классно. Что приходите и поддерживаете меня. Мне это очень дорого. И все, в какой-то части благодаря. Ты сегодня удивила в который раз. Пойдем. Нурсултан Раимбеков. Мы с музыкальным продюсером выбрали одну песню из казахских хитов. Песня довольно популярная в Казахстане, не только в Казахстане, но и в Средней Азии. Песня о ночной жизни города. Она довольно веселая, танцевальная. Она очень рискованная песня. Нет, нормально все. Она как раз в масти. Она будет интересно звучать в другой аранжировке, в другой манере. Ну, бойся ее. Боишься, чего боишься? Понял меня? Вышел в город посмотреть ночную атмосферу, ночную жизнь этого города Алматы. Тут настроение другое. Не зря говорят, Алматы – город тысячи оттенок. И я в этом убедился. Этот город мне очень дорог. Самый важный этап моей жизни происходит именно в этом замечательном городе. Я теперь знаю, чем дышит, чем живет этот ночной город. И с уверенностью могу представить свою песню об Алматы. Будет интересно. Проект создан при поддержке Акимата города Алматы. Эры қарай көретіндеріңіз. Я, честно говоря, обалдел сегодня. Мне не понравилось сегодняшнее твое выступление. Как-то было это не по-твоему. Не так, как мы привыкли слышать это здесь, на МС-Сингере.
Қандай керемет келсін. Алматының түні қаншалықты ғажап екенін жеткізді ме, жеткізбеді ме, оны біздің сарапшыларымыз айтады. Әлішер, сенен бастайық. Мне не понравилось сегодняшнее твое выступление. Было такое ощущение, как будто маленький мальчик провинился, а потом решил исправить свою вину. Как-то было это не по-твоему, не так, как мы привыкли слышать это здесь, на МСингере. Вот. Но я хочу сказать о том, что если вдруг за тебя не проголосуют, то я свой голос отдам тебе. Потому что мне интересно смотреть на тебя. И если я не отдам свой голос за тебя, мама Алуа мне этого не простит. Я тоже отдам свой голос. Ну, Нурсултан молодец. Он своей харизмой просто всех давит. Холодный будет кто-нибудь? Нурсултан, ты знаешь, как я отношусь к каждому из вас, в особенности к тебе. Вот что-то тебе мешало. Я знаю, изначально она тебе была неудобна в исполнении этой песни. Я знаю, она, в общем-то, не для твоего голоса, не по твоему характеру. Но так как эта песня, в общем-то, достаточно хитует в нашей стране, вот как-то рискнули. Жалпы жақсы болды, сол әлде біраз қобалжуын бар, сол қобалжу жағынан сені біраз-біраз ағаттықтарды кетіріп жатыр. Бірақ негізі жақсы, рахмет. Рахмет барлықтарыңызға, ойларыңызға. Нұрсұлтан, енді барынша көрумен дауыс береді деп ойлаймыз саған, біз сені сахнада көргіміз келеді. Рахмет барыңыздарға, кейінгі эпизодқа бұйырса, сюрприз бар сіздерге. Я сам доволен, конечно, песня, она именно вот в этой манере она должна была зазвучать. Но я эту песню люблю на самом деле. Я ее прочувствовал на самом деле. И я могу сказать, что тебя любят все зрители, поэтому не переживай, все, все в их руках. Я сделал лучшее шоу. Алма. Халат, халат, халат. Алма. Альбина Оганесян. Арманапсың, сен
Альбина Аганесян. Ты, я думаю, выступила очень шикарно. Спасибо большое. Вот зрители подтвердят. По мне было все отлично, все хорошо было. Но я не эксперт, я только ведущий. Но что скажут наши дорогие эксперты, мы сейчас узнаем. Арай Мырза. Қалай кетті Арай Мырза деген? Абсолютно красивая орындады. Рахмет. Сіздің алдыңызды бас ием. Өте жақсы көретін өлең. Мен негізі өте көп тыңдағам осы өлеңді. Бүгін Альбина тек қана өзінің стилінде, өзінің жүрегіндегі осы өлеңді орындап берді бәрімізге. Өте жақсы өзінің сезімін, өзінің сондай сезінген осы өлеңнің бір жан дүниесін бізге паш етті. Рахмет. Спасибо. Рахмет, Альбина, саған. Шапалақ ұрсаңыздар болады. Қаттырақ, Альбина Аганесян. Э, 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 э
Эзик, махабат что ли? Сюда гашколь. Махабат погоди. Махабат не выступила. Махабат, гашколь. Нира хари, нарие. Махабат. Эта сцена просто, она настолько меня вдохновляет. Откровенно говоря, очень давно в моей жизни вот такого не случалось, когда я выхожу и просто получаю колоссальное наслаждение. И немаловажна поддержка вот моей самой-самой любимой подруги Яны. Как же ты прекрасно выглядела. Я, оказывается, соскучилась по этой сцене. У меня вообще не было волнения. Вообще. Я просто получила удовольствие. И это было видно, на самом деле. Спасибо. А как Алиярчик? Может быть, он пока не мой, но после этого номера... Девочки, извините. Он твой. Игорь Дәлі қазір сіздер 31-ші арнаны қосып, IMS Singer Mega жобасын көріп отырсаңыздар, онда сіздер ең бақытты жансыздар. Өздеріңіз көрдіңіздер, Дәлі қазір 5 әнші барынша өнерін көрсетіп, сіздерді тамсандыруға тырысты. Ал Дәлі 3 қатысушы бар. Олар қандай шоу жасамақ, және қалай таңғалдырмақ, оны білу үшін біз сахнаға келесі импресарионы шақырамыз. Қарсы алыңыздар! Сіздер қымбатты көрермендер, мен Жайна Айдарханқызы. Алдымен сіздерге Жоңғар Халық Республикасынан жалынды сәлем. Кеш жарық Қазақстан. Лайзы Жоңғар Халық Республикасынан жалынды сәлем. Вайшан хау, Қазақстан. Менің әншімнің қай елден келгенін бірден білген боларсыздар, я? Аспан асты елінен келген әнші Ару. Ол жұңғадағы IM Singer жобасының қадырлы қонағы болып қалмастан, ол жұңғадағы Supergirl старысында 4 мұқты әншінің қатарына кірген. Ендеше көп сөзді қойып, әншімді сахнаға шақырайын. Сахнада Wang Jingjing, Dollar Wang from China! Шоудан шығат. Ол кім болад? Доллар Вонг. Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Доллар Вонг. Мен Қытайдан келдім. 2016 жылы Қытайдағы Supergirls Voice байқауына қатысқам. Өзімнің ұстаздарым мен жанкерлерімнің арқасында ең үздік 4 орындаушы қатарына кірдім. Конкурстан кейін әкем маған жарайсың, бірақ қатты мақтан кетпе деді. Hello. It's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. Ата-анамның қаталдығы өмірде көп көмегін тигізді. Бала кезімнен темірдей тәртіпке үйрендім. Әкем тіпті дастархан басында тамақты жылдам ішуімді талап ететін. Нәтижесінде, қазір мен өте тиянақтымын. Ештеңені кейінге қалдырмаймын. Барлығын жылдам істеп тастауға тырысам. Мен өзімнің алған бетімнен қайтпайтын, ерік жігерім мен алға ұмтылысымның арқасында жетістікке жеттім. Кез келген ұмтылыс, жетістік әкелері сөзсіз.
Ослай, жоғары және төменгі ноталарда ауыстыр. Алдымен жоғары ал, сосын төмен. Бұл бір бөлігі, қалғаны тура ослай. Джин-джин, Қытайдағы ең талантты, ең мықты әншілердің бірі. Оның өнеріндегі жол оңай болған жоқ, қиындықтарда көп болды. Бірақ оның алға деген ұмтылысымен ерік-жігері жетістікке жетуіне көп көмектесті. Менің арманым музыканы өмірдегі басты миссиям ету. Меніңше арманым орындалды. Енді өмірімді тек осы арманыма арнасам деймін. Доллар Вонг өте ашық. Шыншыл, сонда яқы өте әдемі. Мен өзіме сенімдімін. Осы жобаға қатысқан себебім, шетелдік әншілердің деңгейін көріп, өзімнің де өнерімді көрсеткім келді. I'm
Курбан, Хуаи Ни Лайдау, Казахстан. Казахстанға қош келдің деп айтып адырым. Арай. Дұрыс айтып тұрсыз. Дұрыс айтып тұрсыз. Енді сөз жоқ, мен ойлайым. Әлішерді орнынан тұрғызу үшін Қытайдан әнші шақырдық біз міне. Әлішер орнынан тұрып билегенде мен қуанып кеттім. Шынымен, өте керемет әсер болған сияқты. Әлішер, сенен бастайықшы. Я, честно говоря, обалдел сегодня. Не только ты, мы все обалдели. Если будет какая-то дополнительная программа про, ну, в смысле, I'm Singer, там, может, эксперты поют в дуэте с участниками, то вот можно я вне очереди займу место? Я передам. Передайте, пожалуйста, Алзама. И я еще хочу сказать, многие артисты ставят на сцену там трон. Кому-то этот трон подходит, кому-то нет. Тебе он так подошел сегодня. Ты была королевой сегодня на сцене. О, шиши, деда. Мен білем мына сөзді. Шиши, я. Это такая артистка, она такая свободная, она реально ломовая. И я так горда, что именно в нашем проекте столько талантов. Thank you, thank you. Ереген құрмет, мынау. Қош келдіңіз. Доллар он! Бәрекелді. Үлкен рахмет, өте әсерлі, ерекше өнер көрсеттің. Сен шын жүрегімнен құттықтаймын. Елімізге қош келдің, оңтүстік Астанамызға. Қош келдің. Thank you, шеше. Ал менің саған берер кеңесім, міндетті түрде оңтүстік Астанамыздың ең әсем жерлерін, тауларын, көлдерін, саябақтарын аралауға кеңес берем. Және де сонымен қатар, ұлттық тағамдардан дәм татуға кеңес берем. Еш өкінбейсің, Алматымызға ғашық болып қаласың деген сенімдемін. Ал енді көп-көп рахмет, Green Room-ға түрлетіңіздер. Жоба Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен жасалды. Марсель. Әрі қарай көретіндеріңіз. Один из конкурентов главных. Ты себя превозносишь над всеми участниками, потом ты пытаешься там что-то какую-то... Я себя превозношу? Не надо этого делать. Я себя превозношу перед артистом? А что, нет, что ли? Ты не считаешь себя самым крутым? Марсель. В седьмом туре я выбрал казахскую народную песню. Через именно эту песню я хотел бы выразить свою благодарность казахскому народу за все мои прожитые годы здесь. Все через себя проносил это все. Видел степи, лошади, как пробегают, как жизнь протекает. Я очень счастлив, что я однажды когда-то, приехав сюда, 14 лет назад, полюбил этот народ. Народ Казахстана меня встретил очень тепло, распростертыми объятиями, меня поддержал. Дали какое-то направление, дыхание. Это не один человек. Среди них есть и очень известные. Здесь я создал семью свою. У меня сейчас растет дочь, 6 лет ей. Я сейчас здесь и на проекте. Я счастлив, что я представляю Казахстан. Қазақ еліне рахметімді айтамын. Осы күнге дейін дем беріп, сеніп,
Марсель деп қолдау көрсетіп жатқандарыңызға мың да бір алғысымды білдіремін.
все его поддерживают, кричат «Марсель», я думаю, это здорово. Марсель! Ну, Марсель, как всегда на высоте, прекрасное исполнение, слов нет. Что скажут наши дорогие эксперты? Песня «Дань уважения стране, где мы творим, где ценят, оценивают наше творчество». Я, честно скажу, вот прошло несколько эпизодов, несколько программ. Вот эта песня для меня вот number one в твоем исполнении. Спасибо. То есть мы вот каждую программу говорим о каких-то насекомых, которые пробегают по нам, о мурашках. Видимо, эти мурашки ждали вот именно этого выступления, потому что сегодня это было настолько глубоко. И я хочу сказать, что каждый исполнитель обязан включать вот народные песни в свой репертуар, чтобы они переходили с поколения в поколение. Спасибо. Рахмет. Рахмет біздің эксперттерімізге, рахмет Марсель. Әсіресе рахмет біздің музыканттарымызға, домбырашы мен әрине қобызда ойнаған біздің қарындасымызға. Рахмет. Меня в серьезности звучало-то? Серьезно. Марсель, вы волновались? Да. Какие-то вы крутые, какие-то вы серьезные. Было классно. Но было чувственно, прям мысленно. Адим. Мне показалось, что вы слова где-то забыли. В конце в одном месте. Байхалмай. Қайрат Түнтеков. Өте мықты мағынасы бар. Неге мен кептер сияқты ұшып жүре бермеймін дегенде. Қалайша мен аз уақыт өмір сүремін деген сияқты мағынан білдіреді. Бір сөз айтқанда негізі өлім туралы да. Төрт айыл өткен жоқ, ораза кезінде өмірді өткен Саминадай қарындасым арнам бе отыру сәнді. Белгісіз бір аурудан 11 жасында өмірден өтті. Өз талантты өзі. Әнді айтатын, билейтінді. Сенің думан тойының әрін есік, есігінді шыдамай өзім қақтым. Көп ұстамай алып кетті. Айтудың өз қиын болдыр. Сондықтан осы әнді бір орындасам, өзіме де жеңіл қалады деген ойдамын. Je voudrais voir le monde en
Je te jure qu'au fond de la vie, avec la bande dessinée, je compte des envies métamorphoses. Je sens quelque chose qui m'attire, qui m'attire, qui m'attire vers le haut. Зайцем молодой. Азаки. Ассаламу алейкум. Негізі ренжімеңіздер, мына жылап жібергенім. Жақында ғана өзімнің Сабина есімді қарындасым айырылып қалған едім. 11 жасар. Содан кішкене өзім ұстай алмадым. Ренжімеңіздер. Рахмет. Қайрат Төкеков, құрмет қошеметтеріңіз. Я бүгінгі періштеге арнады, жетті ғой деген ойдамыз. Ең басты жүректен шықты. Қайрат, саған рахмет. Иногда человеку, наверное, нужно уйти, чтобы опять вернуться. Жалпы, осы әнді екінші рет тыңдауым, бірінші рет тыңдауымда Димаштың жұңға сингерға барған кезде бірінші айтқан өлеңі. Сол кезде көзіме жас келген, бүгін тағы да көзіме жас келді. Менше енді бағалау жоқ менде бұл әнде. Менде тек қана ризашылық, одан кейін менше бүгінгі айтып жатқан сағынышын періштеге жетті деп ойлаймын. Рахмет. Қайрат, саған рахмет. Оны эксперттерді көрерменнің шапалағынан да білудеміз. Арғай, жалғастыра бер. Вот он, один из конкурентов главных.
Нет, Марсель, ты принципе, сейчас я... понимаешь, ты не, сейчас я говоришь, говорю... как будто бы вот, а другие мальчики сидят и как не, будто не, бы... Нет, это здоровый, это конкурс, здесь есть здоровая конкуренция, не надо близко к сердцу себе брать. Я не говорю о том, что он не такой или какой-то, я считаю, что он вообще крутейший артист, если честно. Просто вы близко к сердцу себе не воспринимаете, я говорю, что... ты просто каждый раз говоришь какие-то такие вещи. Какие сначала ты себя превозносишь над всеми участниками, потом ты пытаешься там что-то какую-то интригу между девчонкой. Я себя превозношу. Не надо этого делать. Я себя превозношу перед артистом. А что, нет, что ли? Ты не считаешь себя самым крутым здесь? Не-не-не, стоп. Сейчас я себя никогда не превозношу ни перед какими артистами. Хорошо. Кубаты достар, бұл I'm a Singer Қазақстан. 8 әнші барынша өнер көрсетті, енді баға беретін сәт келген сияқты. Барлықтарыңыздың қолдарыңызда дәл осындай жұлдызша бар. Бар болса жоғары көтеріп көрсетіңіздер. Жұлдызшаның артында әрбір әншінің реттік нөмірі жазылған, ұнаған үш әншіні белгілеңіздер. Сіздердің дұрыс дауыс берулеріңіздің арқасында біз бүгін ең үздік әншілерді анықтаймыз және де қауіпті аймаққа енген екі әншінің есімін білетін боламыз. Ал ол әншінің біреуімен біз бүгін жобада қош айтсамыз. Дайын болсаңыздар. 5, 4, 3, 2, 1. Дауыс беру ашық деп жарияланады. Всех наших участников я могу сказать с полной уверенностью, что наш проект собрал самых талантливых и самых красивых исполнителей. И каждое их выступление останется в истории этого проекта и нашего города. Вот неспроста говорят, Алматы – это город талантов, и здесь зажигаются звезды. А наш проект создан при поддержке Акимата города Алматы. I'm a Singer жобасының техникалық серіктесі Билайн компаниясы. Билайн компаниясы өзінің абоненттеріне сүйікті әншісі үшін тегін дауыс беру мүмкіндігін сыйлап отыр. Көрермендеріміз қатысушы нөмірін белгілеп 29-75 нөміріне хабарлама жібере алады. Біздің 8 әнші өзара дауыс беру арқасында бүгінгі жобаның ең үздік әншісін анықтайды.
уақыт аяқталды. Біздің қыздарымыз қазір барлық нәтижені жазып алып, ғаламтор арқылы есепте орталығына жібереді. Ал біз оның шешімін жарнамадан кейін білетін боламыз. Әрі қарай көретіндеріңіз. Қайрат Тонтеков, Доллар Ван, Ерден. Не всегда стыдно в глаза смотреть в такой момент. Жарқынай, өзіңнің бүгінгі біздің шоу жайлы ойыңмен, пікіріңмен бөлісе тұрсаң, қандай әсердесің? Шоу мен ойлағаннан қиын болды, қобалжыдым. Бірақ оның барлығы түк емес, мен саған сенем. Сен қандай қорқыныш болсын, қандай қобалжу болсын, барлығын жеңіп, ең биік төрде болатыныңа кәміл сенемін. Сен бүгін ерекше құлпырып кетіпсің. Үстіңде көйлегің тура қатты жарасып тұр. Қызығып отырмын бағанадан бері. Шопинг жақсы көресің? Иә, қатты. Осыған орай саған бір кеңесім бар еді. Жақында ғана мен өзіме Forte банктан кредит карта аштым. Ол картаны ашу, қолдану барлығы су тегін, ақысыз. Және де алған ақшаны 25 күн бойы ешқандай пайызсыз қолдана аласың. Керемет емес пе, қалай ойлайсың? Керемет. Дәл біз қызға керек нәрсе екен. Айтпа. Сондықтан да осы саған кеңес, біліп жүр. Кеңесіңізге рахмет. Қымбатты достар, бүгінгі сахнада өнер көрсетіп сіздерді таң қалдырған 8 өнерпаз. Қошеметтеріңіз. Енді дәстүр бойынша жағымды жаңалықтан бастайық. Бүгінгі жобада өзара дауыс беру арқылы үздік деп табылған әнші ол Қайрат Тонтеков. Қайрат, әріптестеріңе алғыс айтсаң болады, сен келер жобада өзіңнің реттік нөміріңді өзің таңдайтын боласың. Рахмет, рахмет. Ең басы алғысым осы көрермендерге. Өзімнің бауырларыма, аға, әні, әпке қарындастарыма алғысым шексіз. Рахмет. Мен сіздер жақсы көремін. Енді ең бір маңызды сәтке келдік. Кім үздік деп танылды, кім бүгін қауіпті аймаққа енді. Соның барлығын дәл қазір біз айтатын боламыз. Ол әнші келер жолы өзінің әнін көрермендерге тарту ете алады. Бірақ біздің эксперттеріміз оны таңдаса. Ол әншінің есімі Марсел. Марсель, Ақпақай әні бүгін көрерменнің жүрегіне жетпеді. Сен 8-ші орындасың. Үздіктердің қатарына кіріп, көрерменнің көңілінен шығып, жүрегін жаулап, бірінші орынды иеленген әншінің есімі. Ол Бақтыжанның есімі. Қайрат Тонтеков! Қайрат, сен үшінші рет көрерменнің көңілінен шығып, ең үздіктердің қатарына ендің. Біз сені құттықтаймыз. Азамат, рахмет. Мен шынымен не айтарым білмей тұрмын. Рахмет сіздерге. Мен Марселдің қалғанын қалайым. Қайрат, енді сені мен менің дауысым ештеңе шешпейді. Келесі әнші де қауіпті аймаққа енді. 7-ші орынды иеленген әншінің есімін айтқым келеді қазір менің. Қиын, қимаймыз, бірақ жобаның шарты солай. Ол әнші қауіпті аймаққа енді. Альбина Аганесян.
Альбина, сен жетінші орынды елендің. Тағаттарыңызды тауыспай, уақыт созбай, кім қандай орын еленгенін бірден мен барлықтарыңызға жеткізіп айтып берейін. Сонымен бірінші орын Қайрат Тонтеков, екінші орын Доллар Ван, үшінші орын Жарқынай, төртінші орын Ерден, бесінші орын Азиза, алтыншы орын Нұрсұлтан, жетінші орын Альбина, ал сегізінші орын Марсель. Барған сайын жоба қыза түсуде, қызған сайын қиындығы басым, өйткені мықтыларды таңдау көрек, және мықтылардың ішінен әлсізін тану көрек. Арай, сен даусыңды кімге бересің? Күтпеген жағдай, бірақ та бүгін Альбина енді нота жағынан болсын, сөз жағынан болсын қателік болған жоқ. Мен Альбинаға берем. Алуа. Не всегда стыдно им в глаза смотреть в такой момент. А для меня они оба являются большими профессионалами. Альбиночка, я тебя безумно люблю. Я просто хотела бы свой голос сегодня отдать Марселю. Әлішер, таңында кіммен қош айтысамыз, кімді қуана қарсы аламыз келер жобада? Әрине, шешім шығару оңай емес бұл жағдайда. Бірақ, менімше, әр қашанды халық тұтымдау керек. Өйткені, әр бір жасаған жұмысымыз халық үшін. Бүгін менің қалауым, халықтың қалауымен бірге болып тұр. Мен даусымды Альбинаға берем. Альбинаға дауыс берді Әлішер. Альбина, сен жобадасың. Марсель, не айтасың? Ассаламу алейкум еще раз всем. Мне очень приятно, на самом деле, все это время находиться здесь, на проекте, с такими замечательными, талантливыми моими коллегами, друзьями. И я абсолютно согласен с голосованием зрителя. Это объективно. Вы лучшие. Спасибо за все это время, что поддерживали меня, голосовали, болели. Душой я всегда с вами. Спасибо большое. Я вас люблю. Добрый рахмет. Ендеше мен осы жобада алған жет әншіні құттықтаймын, ал Марсельмен біз қоштаспаймыз. 13-ші эпизодта, Марсель, біз сізді сені құшағымызды жайы қарсы аламыз, сахнадан көргіміз келеді. Марсельге құрмет қошеметтеріңіз. Қымбатты достар, келер жексенбіде, дәл осы уақытта 31-ші арнада біз сіздерді күтеміз. Өйткені келер жексенбі бұдан да мықты болатынына мен сенімдімін. Өйткені тосыннан жаңадан тағы да екі әнші қосылмақ. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. I am a singer Қазақстан сіздермен қоштаспайды. На самом деле я сам не ожидал, ничего удивительное решение. Какой-то конкурс, ну, так получилось, что ну, не мой день, может быть. Этот конкурс мне дает не только зрителя, слушателей, но и массу эмоций, позитива, очень хорошего настроения. Я люблю тебя! Зарядился вот, энергией, потому что давно такого не было. Публика вообще сумасшедшая. Так как это уже стало неотъемлемой частью моей жизни, I am singer Казахстан и задел, и надолго останется в моем сердце. Поэтому в 13-м эфире я приеду и порадую своего слушателя, своего зрителя.